Бәріне сәлем достар. Бүгін біз 6 сыныптың қазақ тілінің 10-шы тарауының бірінші параграфын өтетін боламыз. Біздің 10-шы тарауымызда ғылым мен технология жетістіктері пунктуация асылдарды өтеміз. Ал біздің бірінші параграфымыздың тақырыбы ғылым мен білім. Енді біз осы мәтіндерді сіздер бір оқып мен астындағы сұрақтарына жауап беремін. Бірінші сұрақ: ғылым деген не? Оның білімнен қандай артықшылығы бар? Екінші сұрақ: білімсіз жан аттай алмас бір адым деген пікірмен келісесіңдер ме депті. Бірінші сұрақтың жауабы: ғылым деген адамның білім алуын жүйелеу және тексеру бағытындағы қызметінің түрін айтамыз. Ғылым зерттеу арқылы іске асады, ал білім іздену арқылы іске асады. Ал енді екінші сұрақтың жауабы: келісемін, себебі білімсіз адам жұмысқа тұра алмайды, ал жұмыссыз адам күн көре алмайды. Білікті бірді жығар, білімді мыңды жығар дегендей, білімді адам барлық қиындыққа төтеп бере алады. Сондықтан да білімді болуға тырысайық. Ақыл азбайды, білім тозбайды. Бізге үшінші тапсырманың керегі жоқ. Екінші тапсырманың керегі жоқ. Үшінші тапсырма: мәтіндегі негізгі ақпаратты түсіндіріп, қоштаспа күнтелігін толтырыңдар. Жұпта бір-біріңмен талқылаңдар депті. Дәйек сөз, цитата: ғылым адамның саналы әрекетінің жемісі. Түсіндірме. Осы сөзге түсіндірме, сосын тағы сөздерге түсіндірме жазатын сияқтымыз. Дәйек сөз: ғылым адамның саналы әрекетінің жемісі. Түсіндірме: ғылым адамзаттың ақиқатқа жету жолындағы зерттеу мен ізденісінің нәтижесі. Ол білімді жүйелеп, жаңа ақпарат алуға көмектеседі. Ғылым тек білім ғана емес, бұл сонымен қатар, яғни білімді пайдалана білушілік. Ғылым жинақталған білімнен бөлек оны дұрыс қолдану қабілеті. Тек ақпаратты білу жеткіліксіз, оны практикада пайдалану маңызды. Дәйек сөз: білімсіз жан аттай алмас бір адым. Түсіндірме: білімсіз адам өмірде жетістікке жете алмайды, себебі білім дамудың негізгі жолы деп жазып алайық. Төртінші тапсырма: ғылым мен білімнің ұқсастығы мен айырмашылығын Вен диаграммасы арқылы көрсетіңдер. Ұқсастығы: екеуі де адамның танымдық әрекетіне жатады. Айырмашылығы: білім жинақталған ақпарат, ал ғылым зерттеу арқылы дамиды. Ұқсастығы: екеуі де оқыту мен үйрену процесіне қатысады. Айырмашылығы: ғылым жаңа білімдерді ашады, ал білім оны қабылдап таратады. Ұқсастығы: қоғамның дамуына әсер етеді. Айырмашылығы: білім дайын ақпарат, ғылым сол ақпаратты терең зерттейді. Бесінші тапсырма: мақал-мәтелдерді толтырып, тыныс белгісін қойып жазыңдар депті. Мағынасын түсіндіріңдер деген. Оқусыз жоқ, білімсіз жоқ. Оқу құдық қазғандай, ғалыммен жақын болсаң жетер, залыммен жақын болсаң кетер. Ақыл азбайды, тозбайды, күште теңіз қайық деп қойыпты. Енді тыныс белгілерін қоятын болсақ: оқусыз ғылым жоқ, білімсіз өмір жоқ. Оқу білімнің қазандығы, ғылыммен жақын болсаң білімің жетер. Залыммен жақын болсаң басың кетер. Ақыл азбайды, білім тозбайды, күш білімде, білім теңіз, оқу қайық. Осылай жазып алайық. Алтыншы тапсырма: төмендегі мәтін сөйлемдерін ажыратып, тыныс белгілерін қойып жазыңдар. Олардың қойылу себебін түсіндіріңдер депті. Мына жердегі астындағы мәтінге тыныс белгілері жоқ екен, нүктеге дейін жоқ екен, сол тыныс белгілерін қоямыз. Кітаптар тарихы адамзат пайда болғаннан басталады. Ең алғаш тасқа қашалып жазыла бастаса, 2000 жыл өткеннен кейін қағазға басылып, адам санасының өскенін, дамығанын дәлелдей түсті. Әлемде кітап көп, санына жетуі қиын болар сірә. Дегенмен әлемге аты әйгілі Google Books ұжымы 2010 жылы әлемдегі кітаптар санын анықтамаққа бел буыпты. Google Books ұйымының бағдарламашыларының блогінде жарияланған ақпаратқа сенсек, әлемде 29.864.880 кітап бар екен. Осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар. Мен мұң жеткізіп тастайық.